Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қараған арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріміз. Осы жылдың наурызында ғана берілген тұрғын үйдің қабырғалары жарылып, қаптамасы сөгіле бастады. Жаңа үйдің мұндай жағдайға жетуіне не себеп? Қоғам тәртібі мен тыныштығының кепілі. Бүгін Қазақстан полициясының 25 жылдығы. Жұмыссыз жүрген тұрғындар үшін ашық аспан астындағы еңбек жәрмеңкесі өтті. Толығырақ бүгінгі топтамада. Қарағандыда наурыз мерекесінде 108 отбасы үйлі болды деп сүйіншілеген шенеуніктердің басы дауға қалды. Өйткені 800 миллион теңгеден астам ақшаға салынған үкіметтің тұрғын үйі сапасыз болып шықты. Қабырғалары екі айға жетпей сөгіле бастаған ғимараттың сыртқы қаптамасы да алғашқы жаңбырға шыдас бермеген. Ал атқамінерлер бұл олқылықтарды жақында ғана тұрғызылған үй үшін әдеттегі жағдай деп отыр. Наурыз мерекесінде жаңа пәтер кілттерін өңір басшысынан алғанда жас отбасылар төбесі көкке жеткендей қуанған еді. Бірақ жауынның жауғаны сол еді. Үйдің сыртқы беті құлап, қабырғалары сөгіле бастаған. Жұрт бұл тұрғын үйде екі айдан бері үреймен тұрып келетіндерін айтады. Жалыватса, үйдің сыртын жөндеп берді, бірақ олқылықтар әлі де жетеді. Қабырғалары сөгіліп жатыр. Өте қорқынышты. Тұрғындардың көбінде осындай жағдай. 108 пәтерлік тұрғын үйдің құрылысына 800 миллионға жуық ақша жұмсалыпты. Бірақ халық жалдамалы баспана мемлекеттік бағдарламасы мен алған пәтерлері сапасыз деп отыр. Өйткені алғашқы жаңбырдан кейін бүлінген қаптама жөнделгеннің өзінде қайта құлауға шақ тұр дейді. Адамдарға айтқан кезде, ол кісілер айтты, бұл жай облицовка, ол сенің үйіне ешқандай жел, ештеме, одан кемейді, ол жай үйдің несі үшін деп. Бірақ тұрғындар арпалысып жүрген бұл соңғы сұрақ емес. Онсызда ауданның шетінде орналасқан тұрғын үйдің алдында балалар алаңы аты мен жоқ. Әкімдікке арыз түсірген халыққа шенеуніктер маусымның бірінде орнатуды уәде еткен. Бірақ содан бері хабар жоқ. Сырты бәрі әдемі, ал проблеманың бәрі сол ішінде. Лифт істемейді, жөндізу күнде бұзылады. Отыратын лавочка жоқ. Ал құрылыс бөліміндегілер қабырғалардың сөгілуі жаңа тұрғын үй үшін қалыпты жағдай деп отыр. Кеткен ақауларды қалпына келтірмек түгілі өз көздерімен көрмеген жауаптылар. Тұрғындардан арыз түспеген сон пәтерлерді тексермедік дейді. Қабырғалардың бөліну ол техникалық жағдайға байланысты. Өзі үйін салып кеткеннен кейін ол өзінің 2-3 жыл салып болғанмен өзі қалпына тұрақтыға келу үшін өз қабырғалары сөйтіп Дегенмен шенеуніктер әдеттегі жағдайды түзетуге уәде берді, бірақ әуелі шу шыққан тұрғын үйге тексеріс жүргізіледі. Егер ақаулардың құрылысшылардың салғырттығынан кеткен анықталса, мердігер компания 3 жылдық кепілдеме аясында өз қаражатына жөндейтін болады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай ақ Қарағанды шенеуніктері 2013 жылы Көкпектінің 5 адамын жазым етіп, 2 жылдан кейін қайталанған тасқын суынан енді өңірде шығын болмайтынына сендірді. Өйткені биыл ғана 30-дан астам үйді шайған Нұра өзенінің арнасы өзгертілетін болды. Шенеуніктер жылда топан судың астында қалатын елді мекендер Қарқаралыдан басталатын Нұра өзенінің арнасы өзгертілсе ғана аман қалады деп отыр. Өйткені онсыз да көктемде арнасынан асатын өзенге еріген қар суы жиналып жан жаққа жайылады екен. Облыста 2018 жылғы тасқынға қарсы дайындық басталып кетті. Биыл 50-ден астам халық баспанасыз қалған Қарағанды өңірінде Нұра өзенінің тереңдігі тексеріліп, арнаны тазартып күшейту шаралары атқарылуда. Сондай ақ Ғабиден Мұстафин атындағы ауыл маңында өзен арнасын түзету жұмыстары жүргізіледі. Облыстық бюджеттен бұл жұмыстарға 17 миллион теңге бөлінеді. Сметалық құжаттама әзірлену үстінде, жұмыстар келесі жылы басталады. Қарқаралы ауданында 4 гидротехникалық нысандарды салу жоспарда бар, бірақ оған қаражат үкіметтен бөлінетін болады. Ал Астанада шетел инвесторлары кеңесінің 30-шы жалпы отырысы басталды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жетекшілігімен өткен жиында жаңа қуат көздерін дамыту мәселесі талқыланды. Мемлекет басшысы жақын 3 жылда энергия өндіретін жаңа 50 нысан пайда болатынын атап өтті. Әріптесім Мейрамгүл Салқынбаева толығырақ тарқатсын.
Болашақ энергиясы. Дәл осы тақырып төңірегінде шетел инвесторлар кеңесі 30-шы жалпы отырысында сөз қозғады. Жиын халықаралық экспо көрмесінің алаңында өтті. Қатысушыларды қарсы алған елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қазіргі таңда жаңа қуат көзінің іздестіріліп жатқанын тілге тиек етті. Ал биылғы отырыстың мақсаты мемлекеттер арасындағы қарым-қатынасты нығайту болып табылады. Энергетический сектор для нашей страны имеет большое значение. При этом, несмотря на наличие огромных природных ресурсов, энергосектор біз үшін өте маңызды болып табылады. Табиғи ресурстарының болғанына қарамастан, Қазақстан жаңғыртылған қуат көздерін одан әрі дамытуды мақсат етіп отыр. Осы бағытта жасыл экономикаға көшуге байланысты бірқатар шаралар атқарылуда. Мемлекет басшысы Қазақстан үшін аралас энергия өндіру жүйесі ең тиімді болып табылатын айтады. Яғни бұл энергияны әдеттегі тоқ көздерінен жаңғырамалы энергетиканы дамытумен қатар өндіру деген сөз. Қазақстанның бұл бағытта қарқынды жұмыс жасалып жатқанын шетелдің ірі компаниялары да қолдайды. Әсіресе General Electric Transportation. В рамках третьей модернизации стремление президента General Electric Transportation және тағы басқа компаниялар елбасының Қазақстанды толықтай жасыл экономикаға көшіру бағытындағы жұмыстарына барынша қолдау атсалысамыз. Осы мақсатта жаңа инвесторлармен әріптестік орнатылған айта кеткім келеді. Және күніге шағана жаңа тоқ көздерін жаңғырту туралы үш шақты келісімшартқа қол қойғанын қуанышпен хабарлаймын. 2020 жылдың соңына дейін жаңғыртылған энергия көзінде қуаттылығы 2000 мегаватт болатын 50 нысан қолданысқа берілмек. Ал 2050 жылы баламалы энергияның үлесі Қазақстан энергобалансында 50%-ға дейін артылады деп күтілуде. Айта кетейік, нысанның бірі Қарағанды облысында бой көтеріледі. Ал ендігі жылы Қазақстанда кезекті рет жиналатын инвесторлар жаңғыртуды тездету мәселесін талқыламақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Қазақстан полициясына 25 жыл. Атаулы күнге орай аймағымызда мерекелік шаралар ұйымдастырылып жатыр. Кәсіби мереке қарсаңында облыстық ішкі істер департаментінде ауқымды шара болды. Онда осы саланың үздік 600 қызметкері сап түзеп, салтанатты шерумен орталық көшелерді жүріп өтті. Салтанатты шара алдымен департаменттің ауласында орналасқан мемориалдық тақта тасының басында басталды. Департамент басшылығы мен ардагерлер алқасы қызмет барысында қаза болған қызметкерлердің құрметіне орнатылған даңқ тақтасына гүл шоқтарын қойып, әріптестерін бір минуттық үнсіздікпен еске алды. При спасении утопающего ребенка милиционер Протан Петр Николаевич погиб в 1960. Мезгілсіз дүниеден өткен батырлардың бірі Нұрлан Байғаски 1998 жылы кезекті қызметтік тапсырманы орындау барысында қылмыскерлердің қолынан қаза табады. Бүгінгі шараға арнайы шақыртылған Нұрланның жары Жаңагүл Байғаскина бақилық болған жарын сағынышпен әрі мақтанышпен еске алады. Небәрі 6 жылдық еңбек жолында батырға тән ерлік көрсеткен Нұрлан бүгінде бүкіл ішкі істер саласына үлгі болып отыр, дейді марқұмның жан жары. Қарағанды қалалық ішкі істер басқармасында істеді. Опер полномочный был. Сонда вот при Шахтинске засада отырғанда қайтыс болды. Мінекей 17-18 жыл өтіп бара жатыр. Не айтам енді ол туралы. Жатқан жері жая болсын, топырақ торқа болсын. Еске алу рәсімінен кейін мерекелік шараны салтанатты шеру жалғастырды. 600-ден аса ішкі істер саласының бетке ұстар қызметкерлері Саттар Ерубаев көшесінің бойымен сап түзеген бойда бір деммен жүріп өтті. Осы 25 жылдықта ішкі полицияның жетіскен жетістіктері көп қой. Оны айта беріп бүгінгі интервьюімді мен жеткізе алмаймын. Сондықтан біз өз атымнан, ішкі істер департаментінің атынан бәр күш жігерімізді халықтың тыныштығына, халықтың қауіпсіздігіне, қылмысты тез арада ашуға біз бәр күш жігерімізді жұмсаймыз деп серт беремін. Айта кетейік, 1992 жылдың 23 маусымында Қазақстан Республикасының президенті мен ішкі істер органы туралы заң қабылданды. Бұл құжат Қазақстан полиция қызметкерлерінің құқықтары мен міндеттерін айқындайтын алғашқы акті болғандықтан осы күн Қазақстан полициясының төл мерекесі ретінде аталып өтіледі. Ішкі істер саласы құрылған 25 жылдың ішінде мыңдықтармен саналатын қоғамның сақшылары абыройлы қызмет еткен. Сондай-ақ осы жылдар аралығында қызмет бабында ерлікпен қаза тапқан 700-ден аса бейбіт заманымыздың батырлары бар. Жанайдар Майкин, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ішкі істер қызметкерлерінің мерекесі шеруден кейін кеншілердің мәдениет сарайында жалғасты. Іс-шара аясында өңірдің қауіпсіздігін сақтауда еңбегі сіңген тәртіп сақшылары марапатталды. Мерейтой барысында облыстық полиция қызметі жайындағы кітаптың тұсауы кесіліп, қаза болған қызметкерлердің құрметіне түсірілген бейнебаян көрсетілді. Мерекелік шараға облыстық ішкі істер органдарының жеке құрамымен қаза болған полиция қызметкерлерінің отбасылары және облыс әкімдігінің қызметкерлері қатысты. Мейрам аясында облыстық ішкі істер органдарының кешегісі мен бүгінгісі жайында сыр шертетін «Сөнбес жұлдыздар» кітабының тұсауы кесілді. Мереке иелерін аймақ басшысының орынбасары Жандос Әбішев құттықтады. Сіздердің еңбектеріңізде мемлекетіміздің болашағына қосар үлестеріңізде өте зор деп есептеймін. Баршаңызды тағда кәсіби мерекелеріңізбен Қазақстан полициясын 25 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Еңбектеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Нұрлан Рахымбеков 26 жылдан бер тәртіп сақшысы болып еңбек етеді. Бүгінде облыстық жергілікті полиция қызметі басшысының орынбасары Нұрлан Ахмадиұлы өз саласын шебер басқарған үшін 300 мың теңгелік сертификат иеленді. Бүгінгі мерекенің зор денсаулық тілеймін деген еңбектер табыс башқаларға бақыт жақсылық тілеймін. Әрқашанда қызметтен кейін әр қызметкер осындай аман есен жайларына келіп полицейлер мерекесінде филармония әншілері мен департамент мамандары Қазақстан сақшысы атты жаңа маршты ән шырқады. Сондай ақ қаза тапқан тәртіп сақшыларының құрметіне Ишу ТВ атты түсірілген бейнебаян да көпшіліктің көңілінен шықты. Салтанат жиында сын сәттерде көзге түскен полиция қызметкерлері марапатталды. Осынау әріптестеріне облыстық ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров та ақ тілегін жеткізді. Осы мереке күні баршаңызға зор денсаулық, отбасыларыңызға амандық, еліміздің өркендеуі жолында атқарып жатқан игі қызметтеріңізге үлкен жетістіктермен тілеймін. 25 жылдан бері ішкі істер орган қызметкерлері қиын да жауапты қызметте жүріп, халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде. Сондай қауіпті кезеңнің бірі 1998 жылы қаламыздағы қант орталығына қарақшылық шабуыл жасалған. Қылмыскерлерді құрықтау кезінде қаза тапқан қызметкерлерге фильмде түсірілген мәдениет сарайында жиналған қауымға Горький Сахар атты бейнефильмнің аңдатпасы көрсетілді. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Астанадағы Қазмедиа орталығында әділет министрі Марат Бекетаев есептік жиын өткізді. Кездесу республика көлемінде онлайн режимінде ұйымдастырылып, оған барлық өңірлер қосылды. Бейнеконференцияда министр атқарып жатқан жұмыстары жайлы баяндап, көпшіліктің сұрақтарына жауап берді. Марат Бекетаевтың айтуынша, министрлік ашықтықты қалыптастыруға ықпал жасауда. Белгіленген нормативті құқықтық актілердің жобалары интернет порталда жарияланған. Әрбір Қазақстан азаматы осынау заңның баптары бойынша өз ұсыныстарын жіберуге болады. Тұжырымдаманың негізін арнайы комиссия қарастырады. Өткен жылдың қазан айынан бастап комиссияның отырыстары онлайн қарауға болады. Бұған қоса талқылаудан кейін әр тұжырымдама бойынша жобаны әзірлеген мемлекеттік орган журналистерге дереу брифинг өткізеді. Министрдің пікірінше, 2016 жылы жоспарлы жаңа заң жобаларының барлығы орындалды. Парламентке 18 заң жобасы түскен. Сондай ақ кейде қарызы бар адамдар шетелге шыға алмай жатады. Олардың арасында ондай қарызы барын білмедік дейтіндер де кездеседі. Сондықтан Қазпошта мен Әділет министрлігі терминал арқылы борышкерлердің мәселесін тез шешіп беруге ықпал жасаған. Жиынға өңірлерден қатысушылар да онлайн режимде сұрақ қойып, министрмен тікелей пікір алмасты. Скажите, пожалуйста, где можно найти информацию о возможности получения защиты прав и интересов наших граждан за рубежом и каков механизм оказания помощи со стороны Казахстана за рубежом? Помощь нашим гражданам, которые попали в трудную ситуацию, в первую очередь обязаны предоставить консула. А если необходимо какое-то финансирование у Министерства иностранных дел, есть специальная бюджетная программа. Она покрывает расходы на возвращение в Республику Казахстан и на небольшой срок проживания. Сонымен қатар сыртқы істер бойынша да бірнеше іс қозғалды. Лондонда Моңғол компаниясымен сот болып, 22 миллиард теңгеден астам қаржы Қазақстанның пайдасына шешілген. Сондай ақ Америка, Түркия сияқты мемлекетаралық тиісті істер де өз шешімін тапты. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал денсаулық сақтау министрі республика аймақтарының барлық тұрғындары толыққанды скринингтік тексерістен өткендігіне күмән келтірді. Бұл жайында Елжан Біртанов кезекті халыққа есеп беру жиынында айтып кетті. Қарағанды облысының медицина саласының қызметкерлері онлайн форматында өткен есептік кездесуге ғаламтор арқылы қатысты. Елжан Біртанов қазақстандықтардың барлығы бірдей скринингті тексерістен өтуіне ақпараттық қамтылу жағынан қолдау көрсетіп, қызметтің тегін көрсетілуін бақылауға алуды тапсырды. Денсаулық сақтау министрі өткен жылы еліміздің 6,5 миллион тұрғыны медициналық тексерістен өткендігін айтты. Бұл жоспарланған жұмыстың 100%-ға орындалғандығын көрсетеді. Тексеріс нәтижесінде дерт анықталған адамдар диспансерлік тексерумен қадағалауға алынды. Сонымен қатар еліміздің бас дәрігері кездесуде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне де тоқталды. Елжан Біртанов аймақтарда ақпараттық үгіт-насихат жұмыстарының қарқыны төмен екендігін сынға алды. Препятствия для того, что міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізіледі дегеннен бастап түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әрине, әр тұрғынға жекелей барып ақпарат беру мүмкін емес. Сол себепті аймақтық аудандық әкімдіктермен жұмыстар жүргізілді. Медицина қызметкерлеріне тапсырмалар жүктелді. Ағымдағы жылдың 1 шілдесінен бастап алғашқы жарналар қабылданады. Жиын барысында Елжан Біртанов медициналық оқу орындарындағы білімі мен қабілеті төмен студенттерді алғашқы курстардан бастап оқудан шығару керектігін тапсырды. Тек үлгерімі жоғары жастарды ғана іріктеп, болашақта білікті маман болуға жағдай жасалуы керектігін айтты. Сондай-ақ жедел жәрдем қызметін бірнеше санаттар бойынша бөліп тастауды ұсынды. Себебі шақырудың көптігіне байланысты кей кездері медициналық топтар қызмет көрсетуге үлгермей жатады, дейді министр. Айжан Ералықызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін 23 маусым мемлекеттік қызметкер күні. Осыған орай қаламызда жас дарын байқауы ұйымдастырылды. Оған жас мемлекеттік қызметкерлер қатысып, өзара сынға түсті. Сөйлеу мәнерімен ой ұшқырлығы сыналған сайысқа облысымызға қарасты аудандар мен қалалардан 10 жас мемлекеттік қызметкер қатысты. Толығырақ тілші бейнематериалында. Шенеуніктер сахна төрінде. Қаламызда жас мемлекеттік қызметкерлер арасында байқау болды. Облыс төңірегінде оза шауып үздік шыққан 10 қатысушы өз әріптестерінің алдында сынға түсті. Төрт кезеңнен тұратын сайыста қатысушылардың білімдері мен сауаттылығы сараланып, сөз шеберлігі мен сөйлеу мәнері бағаланды. Сондай-ақ мемлекеттік мамандардың зияткерлік қыры мен шығармашылық қабілеті де көрсетілді. Ұлан Алмасұлы аталмыш байқауға үлкен дайындықпен келген. Оның мемлекеттік қызметте жұмыс атқарып жүргеніне 5 жылға жуық уақыт болған. Бүгінде Приозерск қаласының кәсіпкерлік және ауыл шаруашылығы бөлімінің сектор меңгерушісі болып қызмет атқарады. Ұлан үшін мемлекеттік қызметкер деген ол мемлекеттің айнасы. Сөзінше, кез келген қызметкер білімді, білікті және қазіргі заманға сай талапқа ие болуы керек. Қазіргі мемлекеттік қызметкер елбасымыз айтып кеткен талаптарға сай болу керек, яғни жаңа атап өткендей сол білікті, білімді, заманауи, сауатты, қазіргі тілімізді, ділімізді, дімізді дамыта отыра 2050 жылы 30 елдің қатарына кіру бізге артылған үлкен жауапкершілік болып табылады. Бұлақ көрсең көзін аш демекші, байқауда шешендігімен, білімімен көзге түскен Ұлан Алмас екінші орынды иеленді. Ал бас жүлдені оқ бойы оза шапқан индустриялық даму және өнеркәсіптік қауіпсіздік комитетінің Қарағанды облысы бойынша департаментінің бас маманы Ағайша Сайын қанжығасына байлады. Жеңімпаздарға ақшалай сыйлық табыс етіліп, қалған қатысушыларға алғыс хат пен естелік сыйлықтар тапсырылды. Жалпы облыста 100 нақты қадам ұлт жоспары және рухани жаңғыру бойынша жүйелі шаралар қолға алынған. Аттестациялау аяқталып, сыбайлас жемқорлықпен күресті күшейту бағытында кешенді жұмыстар атқарылып жатыр. Себебі жас мемлекеттік мамандарға жылдан жылға талап күшеюде. Олар қызмет саласында еңбегімен, білімімен бөлісе алатын тәжірибелі қызметкер болуы керек. Мемлекеттік қызметтің беделін арттыру, мемлекеттік қызметтің имиджін қалыптастыру, осы мемлекеттік қызметке жас мамандарды ынталандыру деген мақсаттарды көздеп отырмыз. Айта кету керек, мемлекеттік қызметкерлердің төл мерекесіне орай бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері де ерекше құрметке ие болды. Құзырлы орган баспасөз, телевидение, ғаламтор бетінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы жарияланған үздік материалдар үшін бірнеше тілшілерді марапаттады. Еңбегі еленгендердің бірі арнамыздың тілшісі Айым Амрина. Интернет ресурстағы үздік жарияланым номинациясы бойынша жеңімпаз атанды. 5 жылға жуық ақпарат майданында үздіксіз жұмыс жасап жүрген тілші өзекті мәселелерді жоғары деңгейде жалпақ жұртқа жария етушілердің бірі. В номинации «Лучшая статья»
Бухаралық ақпарат құралдарында жұмыс істейтін адамдардың еңбегі өте зор деп ойлаймын. Енді алға қойған бір белесімнің бірі барлық мемлекеттік қызметшілерді ертеңгі келе жатқан мерекелермен құттықтаймын. Осындай марапатқа рахмет деп айтамын. Мемлекеттік қызметкер халық үшін қызмет атқаратындығы белгілі. Осы орайда елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттік қызметші жоғары моральды жауапкершілік, кәсіби білімін тәжірибеде қолдана алу, адалдық, таза ниеттілік, белсенді өмірлік ұстаным сияқты негізгі қасиеттерге ие болуы шарт деп айтуы бекер емес. Анара Аманбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ашық аспан астындағы жәрменке. Осында ерекше жәрменкеде қала тұрғындарына сауда-саттық заттар емес, бос жұмыс орындары ұсынылды. 100-ге жуық жеке кәсібелерінің тарапынан 2000-нан аса бос жұмыс орындарына өтініштер қабылданып, лайықты маман иелері бірден жұмысқа қабылданып жатты. Қарағанды қалалық әкімшілігі және жұмыспен қамту орталығының бастамасымен қолға алынған бос жұмыс орындары жәрменкесі ашық аспан аясында алғашқы рет өткізіліп отыр. Екі шараға қатысуға мемлекеттік мекемелермен қоса аймағымыздағы жеке кәсіпкерлер де белсене қатысып бос жұмыс орындарын қуана ұсынған. Сегодня мы ярмарку проводим в новом формате под открытым небом. Бүгінгі жәрменке ерекше форматта ашық аспан астында өткізіліп отыр. Тек қана жәрменке кезеңінде емес, бір жыл бойы да бос жұмыс орындарға өтініштер қабылдау жүргіземіз. Ол үшін әлеуметтік желілерде арнайы парақшалар ашып, халықпен байланыс орнаттық. Жалпы Қарағанды облысы бойынша 500-ге жуық кәсіпорын мен ұйымдар қазір 2278 бос жұмыс орны бар. Бүгінгі шараға 92 компаниясы қатысып отыр. Жәрменкеде ұсынылған бос жұмыс орындарының көбі сұранысқа ие мамандық иелеріне арналған. Атап айтқанда инженер, логист, менеджер, аудармашы, дәрігер, мұғалім, орта білікті мамандар үшін тігінші, слесар, электрик, дәнекелеуші сияқтаса қажетті мамандықтары бойынша өтініштер қабылданды. Биылғы жәрменкенің тағы бір ерекшелігі жұмысқа орналасуға мүгедектер, жетім балалар, жазасын өтіп келгендер, зейнет жасына жетпеген азаматтар да шақыртылды. 2016 жылы Қарағанды мемлекеттік экономикалық университетін бітірдім. Диплом алдым, бірақ та бір жылдар алғанда жұмыс өзіме лайықты жұмыс табылған жоқ мамандығым бойынша. Сондықтан да жұмыспен қамту орталығына бардым. Және де маған өзімнің мамандығым бойынша жұмыстар ұсынды. Және өзіме ұнаған мамандықты таңдап, қазір Сбербанкта жұмыс істеп жатырмын. Өзіме қатты ұнайды. Мемлекеттік қызметкерлер күні қарсаңда өткізілген іс-шараға мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Қарағанды облысы бойынша департаменті де белсене қатысты. Өз кезегінде департамент тарапынан жергілікті атқару органдарына 245 бос лауазымды орын ұсынылды. Басты бір ерекшелігі бүгінгі өткізіліп жатқан шараның ол бұрын соңды болмаған мемлекеттік қызметке түсуді түсіндіру бойынша біздің қызметкерлеріміз де отыр. Қазіргі таңда осы жәрменкеге облысымыздың барлық қалалары мен аудандарынан кадр қызметшілер келіп отыр. Яғни қазіргі таңдағы мына жергілікті атқарушы органдардағы 200-ге жуық бос орындарды толтыру мақсатында мінекей бүгін осындай іс-шараны бірігіп ұйымдастырып отыр. Айта кетейік, еңбек нарығында қалыптасқан өзекті проблемаларды шешу және халықтың өмір сүру деңгейін арттыру мақсатында ұйымдастырылып отырған шара аясында енді ғана оқуын аяқтаған жастар үшін жастар тәжірибесі бағдарламасы ұсынылды. Сондай-ақ әлеуметтік аз қамтылған отбасылар үшін өрлеу бағдарламасына өтініштер де қабылданды. Ауқымды ашық аспан астындағы жәрменке шеңберінде келушілер үшін концерттік бағдарлама мен тегін ас таратылып, сәндік қолданбалы бұйымдардың көрмесі көрсетілді. Жанайдар Мекен, Исламбек Оспанов, Дастан Шани, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесіне дайындық басталып кетті. Биыл облыс әкімінің дәстүрлі алтын сұңқар сыйлығын табыстау рәсімі жылдағыдан ерекше ұйымдастырылатын болады. Мерекелік бағдарлама барысында украиналық өнерпаздардың заманауи шоу-балеті ұсынылмақ. 11 жыл бойы қатарынан өткізіліп келе жатқан байқауда жылдың үздік журналистері анықталады. Жанымда бүгін күнде,
Татьяна Гордеева, украиналық қоюшы режиссер, Гордеев Групп шығармашылық бірлестігінің негізін қалаушылардың бірі. Жолдасы хореограф Артем Гордеевпен бірге түрлі қойылымдарды сахнаға алып шығуда біраз тәжірибе жинақтағандарын айтады. Өнерпаздар бүгінде Ресейдегі, сонымен қатар еліміздегі түрлі кинофестивальдар мен Минута славы секілді көптеген музыкалық шоуларды ұйымдастыруға атсалысқан. Украиналық мамандар бір ай бойына Шолпан би ансамблімен талмай еңбек еткендіктерін айтады. Біз мұндай ауқымды жобаларға алғаш рет қатысып жатқан жоқпыз. Биылғы жылы қойылымдарымызды сәл өзгерттік. Яғни би арқылы біз толықтай журналистердің өмірін баяндайтын боламыз. Аталмыш қойылымды қарағандылық өнерпаздармен бірге сахнаға дайындап жатырмыз. Олар өте дарынды еңбекқор болғандықтан бізге айтарлықтай қиындық туғызған жоқ. Облыс әкімінің алтын сұңқар сыйлығын иегерлер марапаттау рәсімі 27 маусым күні өткізілмек. Байқауға 140-тан астам үміткер өтініш білдірген. Ұйымдастырушылардың сөздерінше биылғы жылы мерекелік концерт жылдағыдан өзгеше болмақ. Ол үшін барынша күш салудамыз, дейді ішкі саясат басқармасы жетекшісінің орынбасары Гүлнара Касембаева. В настоящее время полным ходом идет подготовка. Мне біз бір ай бойы украиналық өнерпаздармен жұмыс жасап келеміз. Мерекелік шара жоғары деңгейде өтетін болады. Онда елімізге танымал әншілер де қызықты қойымдылар мен заманауи билер де көрсетеді. Гордеевс Групп алтын сұңқар марапаттау рәсіміне журналистика тарихын заманауи балет арқылы көрсетпек. Сөздерінше биылғы шара бақ өкілдеріне шабыт сыйлап, рухани демалуларына септігін тигізбек. Айнур Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз бен бөлісіклеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.